Ассалаумағалейкум қазақ елі, қалайсыздар? Бүгінгі біздің видео міне тауығымыз 19 балапанмен Аллаға шүкір бәрі аман есен жүр. Әне бір жерде балапандар жүр, шөпте. Ар жағы сетпен қоршап қойдым, көрші екі ортаны. Ар жақта ит, мысық бірдеңелер келіп алып кете ма деген ой. Сол баяғы мұнда сосын бір қазақи мен бір брама тауығым балапандары көрсетейін сіздерге. Ана қара тауық келіп мыналар шықпайды, мына көп ұядан шықпайды, сол себепті өздері жүреді. Балапандар болса балапандар жақсы өсіп жатыр. Сіздерге тауықтарды көрсетіп бол. Менде тауықтар азайып қалды. 22 ма 21 ма тауық қалды. Нақты дұрыс санаған жоқпын. Көгершіндерім. Біз жерде қорада кішкене өзгерістер пайда болды. Мынаның төбесін ашып тастадым. Мынаның төбесін жауып тастадым. Мынаның ішінде тауықтар тұрады. Мұнда серуендейтін болады. Мінекей тауықтан ұшатын тауықтардың қанаттарын кесіп тастадым. Міне былайынан кесіп тастадым қанаттарын. Әйтпесе бұлар ұшып сыртқа шығып кетеді. Сол себепті кесіп тастаған болатын бұларды. Он несушканы сатып жібердім. Сосын тағы да бір қазақи тауықтарым сатып жібердім, ит тауықтарын. Менде ит тауықтар қалды. Әзірге осы тауықтарым. Үйректерді сатып жіберген болатын. Өрейлер үйректер тұрады. Айтып қойып едім, сатамын деп. Маған алып қойшы дейсің, алып қойып едім. Мен саттым да келмей қалды. Сосын маған сатасыз ғой, сатам деп айтып қойдыңыз ғой дегесін сатып жібердім. Өткендегі 4 көгершін. Бұлардың да екеуінің қанатын кесіп тастадым. Екеуі айтып кетіп қала береді. Сол кішкене азымыз өзгерістер болып жатыр. Содан кейін көптің сұрауы, балапандарға қандай жем бересіз, тауыққа қандай жем бересіз деген сұрақ. Менде тауыққа жем комбикорн беремін. Көрсетейін сіздерге. $3,500 бір қапшығыма. Ішінде әртүрлі жем араласқан. Бұған кибик араластырам. Менде қазір салынып тұр жемдері. Бұған кибик араластырам. Отырып дейді, әрбір жерде кейбір жерде кибик дейді. Сол себепті мен өзім кибик деймін. Мінекей, онда кибик. Осыны араластырып берем. Мына ешмин. Бұлда бұны чист көгершіндерге беріп жатырмын. Мінекей. Балапандарға тез өсуіне мынандай жем бар. Атын білмедім, қазір сіздер көрсетейін. Маған ыңғайсыз болып отыр. Бастап балапандарға шыққанда жұмыртқамен старт бердім. Содан кейін барып осыны бердім. Мынаны балапандардың бірінші күнінен бастап беруге болады. Мына жемді ішінде барлығы араласқан. Мінекей барлығы араласқан ішінде. Мен осылар жеп жатыр, қазір сіздерге көрсетейін. Балапандар жақсы жеп тұр оларда. Ана жер жеп тұр. Мына жерде де жеп тұр. Міне ол салынып тұрады. Бұларға дейтін жем әлсінесін салынып тұрған дұрыс болады. Бұларға да салынып тұр. Бұлар енді дым қалдырмайды. Енді бір айға жақын балапандар. Ала өтсе бір ай болады. Қандай жем бересіз дегенде осы. Мынау біздің үй. Жайлап ала өтіп бітіп жатыр. Бұда төбесі жасалып жатыр. Кипскадан қалып. Әзірге осы
келесі видеоны күтіңіздер. Алда жақсы видеолар шығады. Видео ұнаса лайк бас, комментарияға жазыламыз. Келесі көріскенше